Мен Кудайды көп издедім. Христиандарға бардым. Крестінде Кудай жоқ екен. Индустердің храмында, көне манастырында болдым. Кудайдың өзі тұрмақ ізі де көрінбейді. Қағбаға сапар шектім. Ол жерден де Кудайды таппадым. Күдерім үзілді-ау дегенде жүрегіме үңілдім. Еш жерден табылмаған Кудай менің жүрегімде екен. Жалаладдин Руми. Ассалому алейкум, қадірлі ағайын. 13-ші ғасырда өмір сүрген парс ақыны, ғұлама ұстаз Жәләләддин Руми Құдайды жүрегімнен таптым дейді. Құдай қайда деген Абайдың сұрағына Құдай пенденің жүрегінде емес пе деген мәшһүр жүріптің жауабын білесіздер. Бізге жеткен Құдси хадистердің бірінде Алла Тағала жер мен көкке сыймаймын, мүмин құлымның жүрегіне сыямын депті. Румидің тағы да бір мынандай сөзі бар. Құдай неге мұқтаж? Құдай сенің жүрегіңнің тазалығына мұқтаж. Өйткені сенің жүрегіңнен ол өзін көреді дейді. Таза жүрек Алланың айнасы. Жүректе айна жоқ болса, сөз болмайды өнгесі. Тыңдағыш қанша көп болса, сөз ұғарлық кемкісі. Абай. Сонымен жүрек таза болмаса айна жоқ. Егер айна жоқ болса, ол адамның жүрегінде Алла жоқ. Олай болса, Құдайды десек, оны жүрегімізден таба аламыз ба? Құдай өзін көре ала ма? Әрине көреміз, көре алады деп өз басым үлкен сеніммен жауап бере алмас едім. Үлкендердің біреулерге көңілі қалғанда Құдайсыз, мынау бір Құдайсыз екен деп айтқанын естіген боларсыздар. Яғни жүрегінде жаратушының жоқ екендігі оның дүние істерінен көрініп тұрады. Күн батып бара жатқанда аспандағы бұлттар қып-қызыл болып алаулап тұрады. Ашық күндері ақша бұлттарды көреміз. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан деп Абайдың күз деген өлеңін талай бала тақылдап айтып жүр. Жаңбырдан кейін сан алуан түске бөлініп кемпір қосақ шығады. Көлдің суы алыстан көкпеңбек болып көрінеді. Бірақ кемпір қосақта да, бұлтта да, суда да түс болмайды. Ол тек күннің сәулесіне байланысты түсін өзгертіп отырады. Төлеген Айбергенов биікте тұрған таулар да мынау нұрына таңның боялған дейді. Күнгей мен теріскей деген сөз тіркестері де күннің сәулесіне байланысты айтылады. Осындай көптеген мысалдарды келтіруге болады. Жаратушының жаратқандарының бір-біріне деген әсері осындай болғанда жүректің көзі ашылса, хақтың сөр сәулесі деп Абай айтқан хақтың сәулесі жүрекке түссе, қандай өзгерістер орын алатынын айтып жеткізудің өзі мүмкін емес. Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ішінде нұр көрген жүрек ашылып кеңейет дейді. Бір адамға жақсы баға бергенде жүрегі кең, маңдайының нұрын шашып тұр деп айтамыз. Өйткені адамның жүрек көзі ашылып, нұр түскен сайын оның бойындағы жамандық жойыла бастайды. Жүректің көзі деген не сөз? Көру үшін екі көзі жаратты емес пе дейтіндер бар. Екі көз, екі жұлдыз маңдайдағы көруші құбылысты қайғайдағы деп Қасым ақын айтқандай, мына жарық дүниені көретін көзіміздің болғанына Аллаға мың шүкір. Көрінетін жерге дейін көзбен көріп, көрінбейтінді көңіл көзімен көреміз. Алайда көздің де көзі бар. Ақылсыз басқа адырайған көз бітеді, ақымақ басқа сылдырған сөз бітеді дегенді де естіген боларсыздар. Пиғылы мал табу болғандықтан жан ауырмастың көзімен қарайтындар да жетерлік. Естіген мен көргеніне ғана сенетіндерді көзінен басқа ой жоқ адамның надан әуресі деп ойсыздардың қатарына қосыпты Абай атамыз. Бұның барлығы бас көзіне байланысты айтылғандардың бер жағы ғана. Кейде көзіміз көрмейтін, көңіліміз сенбейтін жағдайлар болады. Міне осындай сәттерде жүрек көмекке келеді. Көзі әріп танитын, яғни көзі ғана сауатты, ал көкірегі ұйқыда жүрек көзі жабық адамдарды көріп жүрсіздер. Шіретіп дүниеге келгенде бәріміздің жүрек көзіміз ашық болады. Оның бір дәлелі сәбилер. Олар ата-анасын, апа-атасын, бауырларын шын жүрегімен жақсы көреді. Ешқандай баға есеп жоқ. Атағына, байлығына, мансабына, әдемілігіне мән бермейді. Өйткені бала жүрек көзімен көреді. Өкінішке қарай өсе келе нәпсіге тізгінді беріп, жалғанның шырмауына шырмалып, жарқылдақ қутырлықтың қызығына арбалып, жүрек көзін жайлап тұмшалаймыз. Жүрек көзі жабылған сәтте пенденің Құдаймен байланысып тұратын жіп үзіледі. Үзілген сәтте жүректі үрей билейді. Өгей баладай өзегін өксік буып, мына дүниеде жалғыз қалғанын сезеді. Жалғыздықтан құтылудың жолын іздеп, әр тарапқа жүгіреді. Адамды адастыратын жолдар көп, ақиқатқа апаратын жол жалғыз. Жүрек көзі жауық болғаннан кейін сол жалғыз жол табылмайды. Керісінше, мына әлемдегі жалт-жұлт еткеннің барлығы өмірдің қызығындай көрсетіп аздастырады. Ішкен сайын шөлдететін баянсыз жалғанның тұмбасына шын батып, тұманына шын адасса да, дүниенің жалынан ұстайтындай күн санап сенім артады. Құлқынның құлбы ашылып кеткеннен кейін Құдай мүлдем ұмытылады. Малғұнның жетегіне еріп, құлшылық орны шайтанның шіркеуі болады.
nepsinin kolun aynılğanın, ınsapta nepsige baylap bergenin sezbeydi. Bırak bötülkönün tübüne tüsüp, jezükşönün koyuna tığılsa da, jegidey jegen jalğızlıktan, jürektik üreyden kaşıp kutlalmaydı. Baradı ötüp kelt ömür, ötse ötsün meyli nesi bar? Tarğıp jürüp aytevir, tamağın itte asırar. Есенқұл Жақыпбек. Есенқұл ақын айтқандай ит өмірі басталып, шайтанның жиеніне, албасының ашынасына айналады. Барар жері белгілі. Жүрек көзі жабылып, Алла мен ара қатынас үзілгеннен кейін, ол жерде махаббат деген ұғымға сай келетін жақсы қасиеттер болмайды. Жақсылық болмағаннан кейін бүйрегі безге, бауыр тасқа, жүрек мұзға айналады. Өзімнің иттігімнен болды демей, жеңді ғой деп шайтанға болар көмек деп абай айтқандай махаббатты ғадауатқа жығып бергеннен кейін ібіліс жеңіс тойын тойлайды. Жалғыздықтан құтқаратын, жүректегі үрей мен көңілдегі уайымды басатын, жүрек көзін ашатын жол жалғыз, ол Алланы еске алу. Жүректер тек Алланы зікір етумен тазартылады. Рағып сүресі 28-ші аят. Өлсем орным қара жерсіз болмай ма? Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Абай. Махаббат сүйіспеншілікті бейнелесе, ғадауат махаббатқа қарама-қарсы жек көру, мейірімсіздік, қаскүнемдік деген ұғымдарды бейнелейді. Абай махаббатпен жаратқан адамзатты дегенімен сол адамзат баласының жүрегі махаббатқа сүйіспеншілікке толы деп айта аламыз ба? Тарихқа үңілсек, қайсы бір замандарда қайсы бір қауымдарда махаббаттың үні өшіп, мейірім шапағат шеттетіліп, қатыгездік, дұшпандық, үстемдік құрғанын көреміз. Бүгінде қиянат жасаушылардың желкенін жел көтеріп, жалған дүниенің жалынан ұстағандай болып жүргендер баршылық. Ібіліс әрдайым құдайымен алысып келеді. Сондағы ұрыс алаңы адамның жүрегі. Федор Достоевский. Осылай деп Достоевский жүректің махаббатқа бөленуінің немесе ғадауатқа жеңіліп мұзға айналудың себебін айтады. Егер ғадауат жеңсе, ібілістің жеңгені, ібіліс жеңсе, имани иммунитеттің әлсірегені. Ал иман дегеніміз ең алдымен Аллаға деген махаббат. Сонымен махаббат пен ғадауат. Махаббаттан бастайық. Махаббат сөзінің өз басында тұрған ештеңе жоқ. Махаббат нәрге айнала ма, әлде уға айнала ма, өзіңізге байланысты. Егер де махаббаттан тәннің тояттығын ғана іздесеңіз, ондай махаббат қасірет пен қайғыны, жан жарасына келеді, құлдықтың лас кебіне түсіреді. Алыстан күнге шағылысып от шашқан алтын сарай жақын келгенде қапас болып шықты. Бұл махаббаттың кінәсі емес, себебі сіз махаббат деп басқа бір нәрсені сезінгенсіз. Таласбек Әсемқұлов. Осы жолдардың авторы махаббатта кешеуіл болмайды, әділетсіздіктер жоқ. Сіз нені берсеңіз, соны аласыз дейді. Еккеніңіз тікен болса, раушан гүл өсіп шықпайтыны белгілі. Махаббат пен ғадауаттан өніп өсіп шығатындардың қай-қайсысы адамның жүрегінен бастау алады. Солай жаратылғанбыз. Бірақ осылай жаратты дегенімізбен еркіндікті де Алла аямай берген. Таңдау өзімізден. Мәселе осында. Қиынның қиыны, түйіннің түйіні сол таңдауымызда. Ақ пен қараның, махаббат пен ғадауаттың майданында жеңісті кімге әпереміз? Ол біздің таңдауымыздың жемісі. Махаббат адал, әрі жан жаратылысы таза, тілі жұмсақ, кең пейілді, тәрбиелі, асыл текті адамдарға лайық. Араб ғұламасы Ибн Қайумның «Дерт пен дауа» атты кітабынан. Бір үйде екі күшік бар екен, бірінің түсі ақ, бірінің түсі қара. Қожайын күнде екеуін төбелестіріп отыратын көріп жүрген көрші бала, айтыңызшы, мыналардың қайсысы жеңеді, ағы ма әлде қарасы ма деп сұрапты. Қайсысына тамақ көп беремін, сол жеңеді дейді күшіктердің иесі. Жүректегі жүріп жатқан майданда да қайсысына көп көңіл бөлеміз, жеңіс соныкі. Қазір ақпараттың заманы. Қолында ұялы телефоны бардың барлығы ұялмай, анық қанығына жетпей ақпарат тарата беретін болды. Бұқаралық ақпарат құралдарында да атып кетіпті, шауып кетіпті, зорлапты, тонапты, жеп қойыпты, қоқыстан нәресте талыпты деп жарыса жариялап жатады. Осының бәріне етіміз үйренді, мүмкін үйретті, әйтеуір үйреншікті жағдайға айналды. Мен гладиаторлар шайқасын жек көрем. Олар адамдарды аңқұс деңгейіне түсіреді. Алайда мен өзгелердің әуесі үшін бірін-бірі өлтіруге мәжбүрленген бейбақтар туралы айтып отырған жоқпын. Мен көрермендер хақында айтып тұрмын. Рим императоры Юлиан.
Biz de көрермен хақында айтып отырмыз. Не көрсек те сабырлықтың шапанын емес, тонын қабаттап киіп алғандай селт етпейміз. Жан түршігерлік ақпарларға қарсы иммунитет қалыптастырып алғандаймыз. Шынымен сондай иммунитет пе? Әлде жүрегіміз қарайып, қатыгезденіп барамыз ба? Осындай ақпараттар жүрегіміздегі ғадауатқа күш беретіні даусыз. Қалай болғанда да ештемеге селт етпейтініміздің нәтижесі немқұрайлы қалып келеді. Европада фашизм қалай туды? Барлық трагедия атаулының түп төркіні немқұрайлықтан басталады. Nobel сыйлығының лауреаты жазушы Томас Ман. Германияда фашизмнің кірпіші қаланып жатқанда көпшілік бұл іске немқұрайлы қарады. Нәтижесі 20-шы ғасырдың қанды қырғынын алып келді. Ал бүгінде біз немқұрайлы емеспіз деп айта аламыз ба? Тайтке тайт деп айтып жүргендер арамызда бар ма? Қатыгездік зұлымдыққа тән табиғатына сай, мотивке зәру емес, оған тек сылтау болса болды. Джордж Элиот. Адам баласының бойындағы әлсіздікті жеңу жолдары мен қайырымдылық, мейірімділік жайлы жазған Джордж Элиот қатыгездікке сылтау болса болды дейді. Яғни жүрегі мұз, бауыр тас болған махаббаттан жұрдай адамның қатыгездікке бару үшін жай ғана сылтау жеткілікті екен. Бірақ мына жарық дүниеге келгенде қатыгез емес едік қой. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп және хақ жолы осы деп әділетті. Абай. Осы үш сүйі бойында болса, жүрегің махаббатқа бөлініп, иманың гүлдеп тұрады дейді Абай. Бір қарағанда осы үш сүйі бәрімізде бар сияқты. Ал өзіміздің жан дүниемізге тереңдеп үңілсек, мүлдем басқа көріністі көреміз. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жанын тәтті дегенді талдап көрейікші. Алла барлық адамзатты махаббатпен жаратқандықтан сен де сүй, сол Алланы дейді. Тек мұсылмандарды, болмаса тек қазақтарды, тіпті сенің руыңды демейді. Барлық адамзатты жаратты дейді. Яғни Алланы сүйу деген ең бірінші оның жаратқандарын сүйу деген сөз. Ал біз адамзаттың барлығын сүйеміз деп айта аламыз ба? Алысқа бармай-ақ бір мекемеде қызмет істеп жүріп, бір-біріне деген қызғанышы, ішкі қыжылы барлар қаншалықты? Өз ағайын туыстарыңыздың арасында бір-бірін жақтырмайтындар бар. Тіпті бір отбасында араласпай кеткен ағайындар қаншама. Аға деп барсаң ағаңа, ағаның көңілі көкте жүр. Бауыр деп барсаң бауырға, бауыры оның көктемір. Туысқанға туа жат, жолдасыңа жүре жат, меннен де осы өтті өмір. Есенқұл Жақыпбек. Ағасының көңілі көкте, бауыры тас темір, туысқаны туа жат, жолдасы жүре жат деп ақын кімдерді айтып отыр? Әрине жүрегінде ғадауат жеңгендердің жайын жеткізіп тұр. Біреулерді ақсақ, соқыр, қисық, таз деген сияқты кемшіліктерін айтып кемсітеміз. Бірақ оларды солай етіп Алла жаратты емес пе? Мысалы, бір шебердің қолынан шыққан дүние нашар болса, біз ең бірінші шебердің олақтығын, өз ісін білмейтін біліксіздігін айтамыз. Сол сияқты бір адамның 12 мүшесінде кемшілік болса, мынаны қалай жаратқан деп Аллаға қаратып айтып тұрғанымызды байқамаймыз. Олай болса, жаратушының жаратқанын сынай отырып, оны сүйеміз деп айта аламыз ба? Айта алмасақ, үш сүйудің бірі кем. Күндердің күнде жаратушы, әй пендем, өзіңдікін алда менікін қайтар десе, пендеде не қалар еді? Алланың берген несібесін жиған тергенімізді былай қойып, біздің жанымыз да, тәніміз де Алланың берген аманат емес пе? Өз-өзіне қол жұмсағандарды жаназасы неге шығармайды? Өйткен олар Алланың аманатына қиянат жасағандар. Қиналып жүрген кезімізде бір адам қол ұшын беріп, қаржылай көмек көрсетсе, ол адамды ешқашан ұмытпаймыз. Кездескен жерде жүгіре басып амандасамыз. Іштей жақсы көріп тұрамыз. Ал бізге рухын үрлеп жан берген, мына жарық дүниені біз үшін жаратқан жаратушыны қалай ұмытамыз? Осыған байланысты бір мысал. Ғылымы дамыған бір мемлекеттің ғалымдары біз енді инкубаторда адам жасай береміз деп жаңалық ашыпты. Әйел мен еркектің ұрығын алып, инкубаторларында қосып, шынымен де белгілі бір жетістіктерге жетіп, құрсақтағыдай эмбрион қалыптаса бастапты. Бірақ 4 ай шамасында тіршілігін тоқтатады екен. Барлық ғалымдар жиналып, ақылдарын иіп, саналарын сауып, себебін таппайды. Көп ізденістен кейін біреу көрсетті ме, әлде өздері тапты ма, әйтеуір жауабын Құраннан тауыпты. Муминун сүресінде жаратылыс процесін айта келе, ет пен сүйек пайда болғаннан кейін жаратушының рух үрлеп жан беретіндігін айтады. Яғни Алла рухын үрлемесе, жан бермесе, біз мына жарық дүниеге келмес едік. Сондықтан да сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті дейді Абай. Кеше балың келдім ғой талай жасқа, көз жетті бір қалыпта тұра алмасқа. Адамды сүй, Алланың хикметін сез, не қызық бар өмірде онан басқа.
Абай. Үшінші сүйу хақ жолы әділет. Құдайдан қорыққан Құдайға қарай қашады деген бұрынғылардың сөзі бар. Шындығында қайда қашасың? Кімнің артына барып тығыласың? Кімнен пана сұрайсың? Неге Құдайдың өзіне қарай қашасың? Өйткені Алла әділетті, кешірімді, тәубені қабылдаушы. Француз философы Жан-Жак Руссо адасуға бастайтын мыңдаған жол бар. Ал ақиқатқа алып баратын жол біреу ғана дейді. Сол жалғыз жол, хақ жолы, әділет жолы. Соны табалсаң, үшінші сүйуді тапқаның. Азанда ақ жол таңдаған, ақшамда арман сөйлет деген бабалардың сөзінің астарында осы дүние жатыр. Сонымен үш сүйуді таптыңыз, иманыңыз гүлдеді. Бірақ сұлу болса отап тастауға, биік болса құлатып тастауға шайтан дайын тұратынды ұмытпау керек. Дін де осы, шын ойласаң тағат досы. Екі дүние бұл тастих хақтың досы. Осыларды бұзатын және үш іс бар. Пайда, мақтан, әуесқой онан шошы. Абай. Байлық қуған жерде бақыттың басы қисаяды. Дүниеге құмарлық жеңген жерде адамға деген сүйіспеншілік жеңіледі, ақылға деген сүйіспеншілік жерленеді дейді Салюсти деген ойшыл. Бүгінгі айтылғандардың желісімен айтсақ, пайда іздеп байлық қуған жерде, дүниеге құмарлық жеңген жерде, мақтау мадақтарды көңіліңіз қалап тұрған жерде, жүрегіңіздегі махаббат, сүйіспеншілік ғатауатқа жеңіледі. Иман гүлі солады, ал иман толық болмағаннан кейін барлық құлшылық ғибадаттарыңыздың құны көк тиын болады. Руза, намаз, зекет, қаж талассызыз. Жақсы болсаң, жақсы тұт бәрін тегіз. Бастапқы үшін бекітпей соңғы төртті, қылған менен татымды бермесеңіз. Абай. Құлшылық ибадаттарыңыздың жемісі татымсыз болса, кімге өкпе айтасыз, кімді кінәлайсыз? Күндердің күнде Руми сияқты Құдайды іздеп жүрегіңізге үңілсеңіз, ол жерден Құдайды таба аласыз ба? Болмыстан емес, білместіктен қалыптасқан қателігімізді түземесек, күндердің күнде қайнаттың дермені жентік болып тартылып кететініміз анық. Ал түзетудің жолы қайсы? Өмірдің өкінбейтін бір айласы, ол айла қиянатсыз ой тазасы. Мейірім, ынсап, әділет, адал еңбек, таза жүрек, тату дос, сол шарасы. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Хабарымызды Румидің сөзімен бастап едік. Румидің сөзімен қорытындылайық. Ойың раушан болса, өзің де раушан бағындасың дейді. Жүректі барлық жамандықтардан тазалаудың бірінші қадамы ойды тазалау. Сонда Шәкәрімге айтқан өмірдің өкінбейтін бір айласын табамыз. Жүрек көзін ашуға, нәпсіінде байлап жатқан ынсапты босатуға, жүректегі махаббаттың күш алып, ғадауатты жеңуіне алғашқы қадам жасаймыз. Махаббаттың жеңісі не үшін маңызды? Ибн Қайюм, махаббат ауыртпалықтан құтқарып, жан тыныштығына жеткізеді. Сансыраған санаңды ашып, жақсы іс-әрекеттеріңе қанағат еткізеді дейді. Ол істер болмайды. Үлкен махаббатпен істелген істер ұлылыққа бастайды. Аман сау болыңыздар.